Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбекқызы, елорда жаңалығы. Қазақстанға Сириядан 80 бала оралды. Қазір олар 16 орталықтарының бақылауында. Бұл жайында қоғамдық даму вице-министрі Бергарн хабарлады. Елордада діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу мәселелеріндегі қоғамдық институттардың рөлі тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Құзырлы орган өкілдері, теологтар мен діни өкілдер жиналған жиында радикалды топтардың Қазақстан қоғамына кері әсері жайында айтылды. Теріс ағымның жолында жүздеген қазақстандықтың таяу шығысқа бет алуы 2013 жылдан басталды. Еліміздің ұлттық қауіпсіздік комитетінің мәліметінше, Сирия мен Ираққа 800-ге жуық Қазақстан азаматы кеткен. Олардың көбі балалар. Аталмыш елдердегі халықаралық террористік ұйымдарда қазақстандық 120 ер адам, 250 әйел және 500 кәмелетке толмаған бала бар. Ресми дерекке сүйенсек, Сириядағы әскери қақтығыс басталғалы 112 қазақстандық елге қайтарылды. Оның 61-і ерлер, ал 51-і әйелдер. Бүгінде Сириядан 80 бала елге оралды. Қорғау органдарының берген мәліметіне сәйкес 80-ге жуық мысалы бала қайтып келді. Ол балалар мысалы соғыс жағдайында болды. Сондықтан олармен енді әрине жұмыс істеу керек. Оларды бейімдеу керек қайтадан, біздің жүйеге бейімдеу керек. Әрине ол бағытында жұмыстар. Ол тек қана оны мысалы бұл жерде тек діни жағынан емес, бірінші кезекте психологиялық жұмыс жүру керек. Негізгі жастары мектепке дейінгі балалар, одан кейінгі екінші үлкен бөлігі ол сол 10-12 жасқа дейінгі балалар. Таяу шығыстан оралғандар мен оңалту шаралары жүзеге асып жатыр. Қазақстанда арнайы оңалту орталықтары ашылған. 29 үкіметтік емес ұйым радикалды көзқарастағылармен жұмыс істеуде. Дін өкілдері теріс ағымдардың Қазақстан қоғамына кері әсер етіп отырғанын айтады. Қазіргі таңда Қазақ мемлекетінің тұтастығынан басты қауіп шеттен келген радикалды ағымдар әрекетінен туындап отыр. Бұл еліміздің діни тұтастығына қарсы бағытталып отырған үлкен қауіптердің бірі. Өкінішке қарай Қазақ тарихы мен дәстүрін, ділі мен дінін жақсы білмейтін жастарымыздың көбі таза ислам ұранына алданып, діни радикалдардың арбауына түсіп қалды. Кейбірі тіпті өз елін тастап джихадқа кетсе, енді бірі бұл елде ислам мүлдем болмағандай жергілікті жамағаттың діни дәстүрінің барлығын бидғатқа балап ширкке шығарды. Ал хиджаб киген оқушылардың мәселесі әлі де болса толық шешілмей отыр. Қазіргі орамалын шешкендердің үлесі 75%-ның шамасына жетіп қалған. Жаңа оқу жылы басталғанда Түркістан облысы Мақтарал ауданына қарасты Фердауси ауылындағы мектептегі хиджаб мәселесіне қатысты дау болғанды. Ғалымдар мұндай әрекеттер кейбір теріс ағымдағы топтардың мемлекетке қарсы жасалып отырған саясаты деп есептейді. Жалпы қыздардың салмақ үлесіне қарағанда орамал тартқан қыздардың салмақ үлесі өте аз. Онымен қатар жалпы мысалы бір мектептегі түгел қыздардың хиджаб тарту мәселесінің өзі үлкен сұрақ тудырады, өйткені оның барлығы діндар ма, дінге бет бұрған азаматшалар ма деген сияқты. Сондықтан ол жердегі кәмелеттік жасқа толмаған тіпті бастауыш сыныптағы балалардың өзін жаңа тұмшалап қою деген мүдделер бұл өз кезегінде кейбір топтардың, кейбір ұйымдардың мемлекетке қарсы бір агрессиялық саясат жүргізу немесе мемлекетті кәпірлікпен, күпірлікпен айыптау тұрғысынан бір ниеттерін жатқандығы менде байқала. Сондықтан біз балалардың өмірін дінді араластырып ойыншыққа айналдырмауымыз керек. Фердауси ауылында мектепке хиджаб киіп келген оқушы қыздарды кіргізіп жатқанын туралы бейнетаспа әлеуметтік желіде тарағанды. Онда қыздар мен ата-аналардың наразылық білдіргенін айтады. Бұл мәселе бүгінде ата-аналардың арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізудің арқасында шешілді. Оқушы қыздар орамалдарын шешіп, құрбылары қатарлы сабақта жүр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанада. Сыбайлас жемқорлықпен қолға түскен мемлекеттік қызметкер үшін басшысы жұмыстан кетеді. Бұл жайында ұлттық бюро басшысының орынбасары Олжас Бектенов мәліметті. Жемқорлықпен күрес мәселесі энергетика министрлігі мен ұлттық бюро өткізген жиында талқыланды. Бұл министрліктің соңғы кезде екі бірдей орынбасары сыбайлас жемқорлыққа қатысы болып шыққанды. Бұған дейін хабарлағанда ұсталған энергетика вице-министрі Ғани Сәдібеков пен аймақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігерлік ұйымының басшысы Дуанбек бірігіп, Щучинск-Бурабай курорт аймағындағы көлді тазалауға бөлінген аса ірі көлемдегі бюджет қаражатын жымқырды деп ұсталғанды. Қол қойған жалған актілер бойынша энергетика министрлігі 2017 жылы 3,5 миллиард теңге төлеген. Осы сомадан 1 миллиард теңгеден аса қаражат қолма қол төлемге айналған және жымқырылған. Бұдан соң іле энергетика министрлігінің тағы бір орынбасары Бақытжан Жақсалиев те үй қамаққа алынып, осы іске қатысы бар деген күдікке ілінгенді.
Екі бірдей орынбасары сыбайлас жемқорлыққа қатысты күдікке ілініп қамауға алынғанымен энергетика министрі Қанат Бозымбаев өз қызметін жалғастыруда. Себебі министр бұған дейін журналистерге берген сұхбатында орынбасарларының кінәсі дәлелденбей, ешбір пікір айтпаймын деп бас тартқанды. Дегенмен жел тұрмаса шөптің басы қимылдамас демекші, бір емес екі тұлғаның жемқорлық күдігіне ілінуі сұрақ тудырады. Естеріңізге сала кетейік, энергетика министрі Бозымбаевтың екі орынбасары Ғани Сәдібеков пен Бақытжан Жақсалиев Шучинский Боровой курорт аймағындағы көлді тазалауға бөлінген аса ірі көлемдегі бюджет қаражатын шымқырды деп ұсталғанды. Бұл құжатқа қол қою барысында 1 миллиард теңгеден аса қаражат қолма-қол төлемге айналған және шымқырылған. Энергетика министрлігіндегілер өздерін ақтап әлек. Нас выполняет услуги одна компания, которую мы выбрали по конкурсу, а другая компания осуществляет авторский надзор. Бұл жағдайда бір компания конкурстан жеңіп алды, екіншісі оны тексерді. Ақырында екі компания ауыз жаласып ақшаны жымқырған, ал ол құжатқа министрлік өкілдері қол қойды. Енді ұлттық бюро қоластында қызметкері жемқорлыққа қатысты болса, бірінші басшы бірден отставкаға кетуі тиіс деп отыр. Бұл талап заңмен бекітілмек. Парламент мәжілісінде біздің агенттікпен дайындалған заң жобасы бар. Бұл біз енді кез келген мемлекеттік қызметкер сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық жасаса, оның басшысы ол саяси болсын, әкімшілік қызметкер болсын, ол жауапкершілікке тартылатын болады. Біздің пікірімізше ол жұмыстан босатылу керек. Яғни отставкаға беру керек? Иә, отставка. Саяси қызметкерлер отставкаға кетеді. Кімдер әкімшілік қызметкерлер жұмыстан босатылады. Ағымдағы жылы Transparency International ұйымының 2017 жылғы сыбайлас жемқорлықты анықтау индексі ресми жарияланды. Онда Қазақстан әлемнің 180 елінің арасында 122-ші орынды иеленді. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда 2 ұпайға және 9 позицияға жақсарған түріміз екен. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Тұрғын үйлерге жылу жіберуге дайынбыз. Бұл Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы бас директоры Мұрат Байменовтың мәлімдемесі. Баспасөз мәслихатында сөз алған кәсіпорын басшысы қай құбыр қай жерде жаңартылғандығын, ол үшін қанша қаржы жұмсалғандығын жеткізді. Жылыту маусымына дайынбыз деген басшы қала тұрғындарының жылу үшін қарызын айтып, бере жақты қайтару үшін сот орындаушылармен бірге атқарып жатқан жұмыстарының біраз нәтижесімен де бөлісті. Бүгінгі таңда қала тұрғындары қолданған қызмет үшін қанша қарыз? Жылыту маусымы жайлы толығырақ келесі сюжетте. Күн суытқан сайын тұрғын үйлер мен әлеуметтік маңызы бар нысандардың жылыту маусымына дайындығы пысықталып жатыр. Орал мен Ақсай қаласында бой түзген көп қабатты тұрғын үйлердің дайындығы тексерілуде. Сала мамандары қала көлемінде орналасқан 1184 тұрғын үйдің 80% әзірлік паспортын алғандықтарын айтып отыр. Тұрғын үйлер бойынша айта кетсек, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Гидравликалық сынақтан өтіп жатыр. Облыста 1294 көппәтерлі көпқабатты үй бар бізде. Сол Ақсай мен Орал қаласында. Орал қаласында 1184 үй, Ақсай қаласында 110 үй. Қазіргі таңда гидравликалық сынақтардан өткен Орал бойынша 1160 үй, Ақсай бойынша 56 үй да өткен. Жылыту маусымына дайындықты бастаған кәсіпорын басшысы жылу үшін азаматтардың қарызында тілге тиек етті. Бүгінгі таңда қала тұрғындарының жылу үшін берешегі 335 миллион теңгені құрап отыр. Жайық жылу қуаттың басшысы төленбеген қарызды 20 сот орындаушымен бірлесе отырып күресіп жатқандығын айтып берді. Бүгінгі таңда қала тұрғындары Жайық жылу қуат акционерлік қоғамының алдында бере жақтары 335 миллион теңге құрап отыр. Бұл енді жүйелі түрде береже бар кісілермен жұмыс істеліп жатыр. Жылдың басынан 1188 сотқа арыз шағын беріп, сот біздің жағымызды қолдап, кейін осы сот орындау, сот шешімін орындауға біздер деген сот орындаушыларға
қағаздарымызды береміз. Жылыту маусымында келеңсіздік орын алмау үшін тозығы жеткен құрылғы мен құбырды алмастыру керектігі айтпаса да түсінікті. Қазіргі таңда нұрлы жол бағдарламасы арқылы 3365-те 5 метрді құрайтын жылу магистралінің қайта құрылысы жүріп жатыр. Ажар Хамитова, Ербол Аманжин, Рустам Жумашев, ТДК Ағырек телеарнасы. Жаңа оқу жылы әрбір ата-ананы алаңдатып, біраз әуре сарсанға салатыны жасырын емес. Ата-аналар бауыр еті баласын мектепке дайындау барысында көптеген қиындықтармен бетпе-бет жүздесіп, қаражатының басым көпшілігін жұмсап, қалтасының жұқаратыны белгілі. Бұл кезеңде көп балалы немесе өмірдің түрлі жағдайына тап болған отбасыларының жағдайы қиын. Күн санап бағаның шарықтап бара жатқан кезеңде баланың мектепке керек жарағын алып беріп, қолғабыс қылатын мектепке жол акциясы біраз жанұяның жүгін жеңілдеткендей. Биылғы жылы Ақжол партиясы мектепке жол акциясы барысында 40 шақты отбасыға қол ұшын созған. Партия мүшелерінің акция барысында атқарған жұмысы жайлы толығырақ арна тілшісі сабақтап берсін. Еліміздің аумағында 10 жылдан бері ұйымдастырылып келе жатқан мектепке жол акциясы көптеген бүлдіршінге көмек қолын созып қажетті құрал-жабдықты алып берген еді. Қайырымдылық шараларына үнемі атсалысып жүретін Ақжол партиясы да бұрынғы үрдісінен жаңылмай, биыл 40 шақты отбасыға жәрдемдесіпті. Акция оқу жылы басталған тұста да өз жалғасын табуда. Қалалық мәслихаттың депутаты Әлібек Әжмағамбет нөмір 22 мектепте оқитын бүлдіршіндерге мектеп сөмкесін сыйға тартып, оларға сәттілік тіледі. Директорына Жанар Бектілегеніне рахмет айтын бөліп тұр, бұндай акцияны ұйымдастырып, бізге сондай мүмкіншілік берген үшін. Екіншіден, балалар сендерге тілейтін алдағы уақытта алуатқан білімдерін жақсы оқып, мектептеріңді жақсы бағамен бітіріп, өздерін болашақта жақсы маман специалист алып, біздің республикамыздың өзінің орнын алып азаматтар болуы тілектеспіз. Аталмыш акцияға Құндыз Есқалиева есімді ата-анада қатысқан болатын. Көп балалы ана шараның маңыздылығын атап өтіп, өз ризашылығын білдірді. Әлібек Әлбіжанович, сізге осы мектепке жол акциясына келіп жатқаныңызға, демеуші болып жатқаныңызға көп рахмет. Мен осы көп балалы ата-ана боламын. Осылай бірінші рет қатысып отырмыз біздер осындай неге биылдан бастап. Әрдайым да жұмыстарыңыз жемісін көріңіздер. Өмірдің түрлі жағдайына тап болған отбасыларға көмектесетін бұл акцияның мән-маңыз зор. Бұны партия өкілдері де атап өткен болатын. В рамках республиканской акции «Дорога в школу» под девизом республикалық мектепке жол акциясына Ақжол партиясы 5 жыл қатарынан қатысып келеді. Биылғы жылы 40 шақты отбасыға көмектесуге тырыстық. Өскелең ұрпаққа қамқор болу барша адамзаттың қасиетті парызы. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК Ағырек телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК 42, дневной выпуск новостей. Сколько денег накопили, столько и получите. Такое заявление сделали в областном филиале ЕНПФ, где состоялся день открытых дверей. Десятки жителей города пришли, чтобы узнать, как будут выплачиваться деньги, когда они выйдут на пенсию, каким образом можно делать отчисления самостоятельно, а главное – гарантии в сохранности денежных средств. Также представители ЕНПФ напомнили, что с 1 июля текущего года размер базовой пенсии больше не является одинаковым для всех пенсионеров по возрасту. Он зависит от трудового стажа и участия в накопительной системе. Такое нововведение позволит увеличить базовую пенсию в два раза, а также стимулировать граждан, чтобы они копили себе на старость. У нас есть на сайте пенсионный калькулятор, с помощью которого наши вкладчики могут рассчитать эту пенсию примерную, конечно, вложив, как говорится, внести нужно будет свои данные, и уже калькулятор сам рассчитает размер пенсии. Также у нас есть такое новшество, сейчас у нас проводится конкурс «Мой дедушка, моя бабушка – активный пенсионер», на котором могут принимать участие несовершеннолетние дети с 14 до 18 лет. Главная задача проводимых в стране реформ – это профессионализация госслужбы, реализация которых возможна общими усилиями. Об этом говорили представители Совета по этике в филиале Академии госуправления при президенте. Организованный департаментом агентства по делам госслужбы и противодействия коррупции семинар затронул и другие не менее важные вопросы.
Реформа госслужбы направлена на повышение квалификации, совершенствование работы кадров, но и, конечно же, поднятие имиджа госслужбы. Созданная Академия госуправления при президенте Республики Казахстан отвечает всем современным требованиям и задачам. Филиалы работают во всех регионах, и сегодня в одном из них, в западно-казахстанском филиале, был проведен семинар для слушателей. Ведь такой вопрос, как формирование, модернизация госаппарата, важен для любого государства. Одним из главных условий профессионализации государственной службы, является постоянное обучение государственных служащих, повышение их квалификации. Для этого созданы у нас в Казахстане все условия, образована Академия государственного управления, во всех регионах, областях созданы филиалы Академии, проводится постоянное повышение квалификации, проводятся курсы, меняется программа, которая ориентирована на те потребности, которые возникают у государственных органов. В Казахстане сейчас проводится большая работа в этом направлении, и необходимо, кроме этого, поощрять работу госслужащих. Самое главное – во избежание коррупционных проявлений. Напомню, с начала текущего года в пилотном режиме была внедрена новая система оплаты труда на основе факторно-бальной шкалы. Состоит она из двух частей. Первая часть – это фиксированная, основана на факторно-бальной шкале. В этой методике размер зарплаты зависит от характера, объема и сложности работы. Вторая часть зарплаты – это бонусы, и это также обсуждали на сегодняшнем семинаре. Одним из главных условий является повышение квалификации госслужащих. Для этого созданы все условия. Работает Академия госуправления при президенте Республики Казахстан. Семинар посвящен политике в сфере госслужбы. Гульнар Умарова, Манарбек Кушалиев, Александр Грабрев, ТДК 42. Департамент по регулированию естественных монополий проводит проверку, как предприятия-монополисты реализуют инвестиционные программы. И осматривали Баты Суарнасы. Согласно запланированному графику проверок, была осмотрена насосная станция и проверена работа насосов. Посмотрели и очистные сооружения. Благодаря инвестпрограммам и помощи государства проводят замену водопроводных сетей во всех регионах республики, снижается аварийность и улучшается работа предприятий. Окончательный полностью итог по отчетам выполнения тех мероприятий по инвестпрограмме будет нам представлено 1 мая. 2009 года. То есть ежегодно до 1 мая каждый субъект естественного монополия сдает нам отчет о выполнении тех мероприятий, которые были выполнены в рамках инвестпрограммы. Учебный год только начался, а школу уже устраивают встречи выпускников. В городской школе номер 19 побывала популярная казахстанская актриса и певица Гульнара Сильбаева. Свою подопечную встретили в стенах школы бывшие учителя, одноклассники и учащиеся. О том, как стать звездой и чем в этом поможет школа, в материале нашего корреспондента. Школьные годы чудесные, как пишут в выпускных альбомах. На самом деле знания и навыки, которые заложены общеобразовательной школой, могут послужить ценным уроком. Особенно если прибавить сюда школу жизни, уроки, которые даются еще труднее. Убедиться в этом можно было на примере одной из выпускниц уральской школы Гульнары Сильбаевой. Закончив в 2004 году учебу, она уехала покорять столицу. И школа стала очень важным трамплином, признается актриса. Ну, у нас здесь было все. Здесь мы, не знаю, получали первые ссадины, первая любовь. Школа, наверное, самая такая и беззаботная пора. И в то же время вот хочется пожелать всем школьникам. Они спрашивают, как стать успешным, как стать вот там, не знаю, быть таким же, как ты. Самое, что мы нарабатываем в школе, это вот и ведет нас, наверное, всю жизнь. Поэтому берите это время и используйте его по максимально возможно. Бывшую школьницу, а теперь уже известную актрису, встречали дети, для которых такой пример может иметь положительное влияние. Зачастую сетуют взрослые, знания, которые дают учителя, не воспринимаются должным образом, тогда как могут пригодиться в самостоятельной жизни, и тем более, если перед глазами живой образец успешного будущего. Гуля рано проявила свой талант. Вот она пела все время и в школьной самодеятельности пела, и потом пошла на республиканский конкурс. Вот, и очень рада была увидеть ее в составе команд нескольких уже КВН. Вот, а какая она была, такая осталась. Активная, очень живая. Такая же девчонка, как в школе училась. Не каждый выпускник может похвастаться кабинетом, названным в его честь. А вот сегодняшней гости это удалось. Теперь в школе номер 19 есть кабинет имени Гульнары Сильбаевой. Гульнар Умарова, Манарбек Кушалиев, Александр Грабрев, ТДК 42. В
книгу рекордов Казахстана попали домбристы из Уральска. На площади имени первого президента страны прошло ежегодное мероприятие «Домбропати». Принять в нем участие желание изъявили 1700 человек, которые одновременно исполнили два кёй Курмангазы. В этом году музыкальный вечер «Домбропати» приурочили к 200-летию Курмангазы Сагырбай-улы, выдающегося композитора. Погода не смогла помешать участникам. Несмотря на сильный ветер, композиции все равно были сыграны. А посмотреть на это пришли сотни жителей города. Первая наша задача – это войти в казахстанскую книгу рекордов. Здесь не только школьники, здесь от мала до велика. Есть и взрослые, самые старшие, 80 лет. Бабушка изъявила желание принимать участие, старшее поколение. Младшее поколение, все будут исполнять два кюи нашего Курмангазы, кюи Балбраун и Адай. Символично, что в этом году указом президента страны в Казахстане начали отмечать праздник День национальной дамбры. Я думаю, что это будет обновление рекорда силами одной области, то есть из одной области, жители одной области. Кто пожелал, тот пришел со своим домброй и вот участвует в этой акции. Я считаю, что это высокий патриотизм. И отношение, высокое отношение к национальному инструменту домбры. В завершении мероприятия состоялось награждение музыкантов, а представитель книги рекордов Казахстана Бакыджан Тастулеков заявил, что организаторами и участниками были соблюдены все требования, и мероприятие побило новый рекорд. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. Уважаемые телезрители, на этом наш выпуск подошел к концу. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.